Бағдарламаның бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Армыстар эфирде шарайна жаңықтары студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Тамыз ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні. Бейбітшілік аралында Семей ядролық полигонындағы сынақтардың тоқтатылуына 30 жыл толуына орай дәстүрлі шара өтті. 29 тамыз барша семейліктер үшін атаулы дата. Дегенмен миллионнан астам адамға тікелей зардабын тартқызған полигон ызғары әлі де сезіледі. Семей өңірінде бұл зұмматпен бетпе-бет келмеген бірде-бір адам жоқ шығар. Бірнеше мың семей тұрғындары дәстүрлі бейбітшілік акциясына қатысты. Барша келушілерге полигон тарихы туралы экспозициялар таныстырылды. Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов өңір басшысы Даниал Ахметовтің хабарламасын оқыды. Қымбатты жерлестер, қадірлі қонақтар, бейбітшілік акциясына қатысушылар. Барша жұртты бауырына басқан, қасиетті шығыс жеріне келген қадамдарыңыз құтты болсын. 29 тамыз адамзат тарихында айтулы күн. Бейбітшілік акциясын өткізу еліміздің ядролық қарусыздану процесіне қосқан ерекше үлесін баш етеді. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың полигонды жабу туралы жарлығы бар әлемге бейбітшілік пен тыныштықтың үлгісін көрсетті. Біз бақытты елміз, кен байтақ дала, бірлігі жарасқан халық, елі сүйген елбасымыз бар. Әлемде бейбітшілік салтанат құрсын, ел аман, жер тыныш болсын. Құрметпен Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Кенжетайұлы Ахметов. Бұл шараға еліміздің өзге өңірлерінен және Жапониядан құрметті меймандар келді. Бұл дегеніміз Семей полигоны жабуының бүкіл әлем үшін маңызы жоғары екендігінің көрінісі. Әсіресе Жапониядан келген Хиросима Семей қозғалысының координаторы Чиеко Кабатакина атап өткен жөн. Ядролық қарудың зардабын біздің хиросималықтар мен осы семей халқы көрді. Болашақта адамзат ядролық қарудан толықтай тазару керек деп санаймын. Қазақстан мен Жапонияның осы саладағы ынтымақтастық деңгейі жоғары және ары қарай да арта береді деп санаймын. Батысай мәдан келдік. Невада семей қозғалысының делегаттары. Арамызда дәрігерлер бар, ғалымдар бар, экологтар бар. Невада семейдің белсенділері. Барлығы да үлкен баяндама жасады кеше халықаралық дәрежеде үлкен конференция өтті. Барлығы да өз баяндамаларымен кеше үлкен ақпараттар берді. Біз осы уақытқа дейін сол батыс өңірінде Орал облысында капустенер полигонын зерттеп болдық. Нар ұғымдарын, оның бер жағында Атырау облысында Азғыр полигонын толық зерттеп болдық. Бұл шараның басты қатысушысы Невада Семей қозғалысының вице-президенті Султан Картоев. Өмірінің басым бөлігін ядролық сынақ зардабымен күреске арнаған қайраткер әлі де жұмысын жалғастырып келеді. Мен барлық дерлік халықаралық антиядролық форумдардың қатысушысымын. Сүлеймен Демирел, ақш сенаторлары және өзге де саяси қайраткерлермен осы төңіректе пікір алмастым. Еліміздің жасаған ерлігі қазіргі кезде бүкіл әлемге үлгі болып табылады. Ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күн алғаш рет 2010 жылы өтті. Содан бері бұл күні жыл сайын бүкіл әлем бойынша үйлестірілген әртүрлі шараларды, соның ішінде симпозиумдарды, конференцияларды, көрмелерді, конкурстарды, жарияланымдарды, дәрістерді, жаңалықтар бағдарламаларын және басқа шараларды өткізу арқылы адал өтіледі. Ергел Тілеуқұл. Абай атындағы театрда Жапония, Түркия, Ресей, Индиядан келген ғалымдардың қатысуымен 14-ші халықаралық экология, радиация, денсаулық ғылыми тәжірибелік конференциясы өтті. Конференцияда радиациялық экология мен қауіпсіздіктің өзекті мәселелері, сонымен қатар экологиялық дағдарыс аймақтарында тұратын халықтың арасында аурулардың алдын алу, емдеу және оңалту мәселелері талқыланды. Бұл форум радиациялық медицина және экологияның қазіргі жағдайы мен болашағы туралы ғалымдар мен медициналық қоғамдастықтың пікір алмасуының дәстүрлі алаңы болып табылады. Конференция 5 секциялық
секцияда өтуде. Соның ішінде пленарлық отырысында көптеген аталмыш ғалымдардың ғылыми зерттеулердің нәтижесі шығарылды. Осы конференция барысында айтып отыр, биылғы ерекшелігі Невада Семей қозғалысының биыл 30 жыл толып отыр. Сонымен қатар осы Семей сынақ полигонының жабуына 28 жыл толып отыр. Тағы да айта кетерлік мәселе, кезінде 1929-60 жылдары үлкен ғылым экспедициясының жетекшісі болып табылатын біздің жерлесіміз ғұлама, ғалым, академик Бахи Атшабарұлы Атшабаровтың есімін ерекше өтуге болады. Аталмыш ғалымның биыл 100 жылдық мерейтойы. Радиациялық медицина және экология ғылыми зерттеу институты елдегі Семей ядролық полигонының қызметі нәтижесінде зардап шеккен халықты оңалтуға арналған жалғыз мекеме. Тарих беттеріне үңіліп, ғылыми зерттеу институтының негізгі даму кезеңдерімен таныса отырып, алғашқы күндерден бастап бұл мекеме жұмысының негізгі бағыттары полигонға іргелес жатқан аумақтардағы радиациялық гигиеналық жағдайды бағалау және төмендеген халықты медициналық тексеру болғандығын атап өтуге болады. Ергел Тілеуқол, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Тоғымхан, ТВК Алдардасы. Есенеге сала кетсек, бағдарламамыздың бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мырышпен қапталған металл жабытқыш Супер Монтерей профилімен. Супер шатырларға арналған анағұрлым кең таралған материал. Тек Аңса жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде. Батыс өнеркәсіптік торабы 49. Телефон 30-20-59. Супер Мандарай. Супер металл жабынқыш. Семейде Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің тіл саясаты комитетінің қолдауымен латын әліпбиін түсіндіру бойынша республикалық семинар-тренинг өтті. Шәкәрім университетінің шаңырағында жаңа емле құрылымы мен мазмұны республикалық дәріс семинар ұйымдастырылды. Тілғазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы ағымдағы жылдың 28-29 тамыз күндері қаламыздың ұстаздарына латын әліпбиінің ережелерін таныстырып өтті. Шараға өңірдегі оқу орталықтарының оқытушылары мен әдіскерлері, мекеме қызметкерлері қатысты. Қай өңірде де латын қабылдауы жақсы, халық қолдады бұл үлкен мәселені. Енді мәселе соны жүзеге асыруда. Қазір кезде былтыр біздің жұмысымыз орфографиямен байланысты болып, орфография жылы болған, емле ережені мақұлдады үкімет, ұлттық комиссия премьер-министрдің қасындағы биыл оны оқыту үйрету әдістеме жылы. Яғни біз бар жерде оқып жатырмыз. Бұл 12 сағаттық формат, 78 сағаттық формат бізде Астана қаласында өтіп жатыр. Қазір 11-ші лек оқып жатыр, жылдың аяғына шейін 15-16 лекпен 78 сағаттық форматта оқытамыз. Оны аяқтаймыз. Семинар барысында қазақ әліпбиінің қысқаша тарихы, графикасы мен құрамы, әріп феномы ара қатынасы, қазіргі айтылым және жазылым нормалары жайлы ақпарат берілді. Шара алдын ала жоспарлы түрде ұйымдастырған болатын, латын емлесін үйрету бүгінгі ерекшелігі жасалып жатқан жаңа ереженің негізгі ерекшеліктері қандай, соны біз үшін өте маңызды болғандықтан маусым айында Шайсұлтан Шаяхметов атындағы Тіл қазына ұлттық ғылыми орталығына Астана қаласындағы университет басшылығы атынан хат жолдап, осы бойынша бізге курс, дәріс ұйымдастыру өтінім сұранған едік. Сол сұраныс негізінде соны өтінішімізді қабыл алып, орталық қызметкерлері сол Тіл қазына ғылыми орталықтың атқарушы директоры Тілешіп Ербол Ерденбекұлының бастауымен бірнеше қызметкерлерге екі күн бойы бізге дәріс оқыды. Дәріске тек қана университет оқытушылары емес, сонымен қатар қаладағы бірнеше мектептердің мұғалімдері де қамтылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, семинар барысында материалды толыққанды әрі жеңіл үйрену үшін инновациялық әдістер пайдаланылды. Екі күндік семинар-тренингтің қорытындысы бойынша қатысушыларға арнайы сертификаттар табыс етілді. Ержан Ардағұлы, Ақылжан Рахымжан, Сұңқар Тоғымхан, арнайы ТВК Алтарнасынан. Бүгіндікке келіп жеткен ақпарат бірлігі осындай. Амандықта жүздескенше.
бағдарламаның бас демеушісі Анса жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.